Шырмалған тағдыр 43-44 бөлімдері. Мәжиде Берен ханымға көрсетем. Қазымға үйленем деді. Ал Сера Нерминге хабарласып, Ахмет есін жиғанын айтты. Және де ол өзін даяшы жарақаттағанын да айтты деді. Сенің жолың болғыш, Нермин. Саған таң қалам деді Сера. Нермин болса таңғасын ішіп, балапанын еркелетіп отыр. Ахмет есін жиған соң отбасы жанында. Ахмет Жиһангерге қарап, Беркет отай, саған не болды? Ағаң өліп қалса да бәрібір ме деді. Шынымды айтайын ба, Ахмет деді. Берен ханым, Жиһангер қой дедім саған деп ашуланды. Сөйтіп Жиһангер сыртқа шығып кетті. Мәжиде Сарамен сырласып отырды. Мен қанша қиналсам да қазымды сүйем. Мәжиде, мен сені танымай отырмын. Бұрынғы Мәжиде жоқ. Қазір кек сақтаған бір Мәжиде бар. Мен сенен қорқайын дедім. Берен Жиһангерге шығып, сенің бұл не дегенің? Неге шығып кетесің деді. Ана есіңізге түсірейін бе деді Жиһангер. Сөйтті де Жиһангер Шермен ханымға хабарлама жазды. Кешке сол жерде сол уақытта жолығамыз деді. Шермен ханым баяғы Жиһангердің сүйіп кеткенін есіне алды. Нермин Берен ханыммен жолығып, сіз әже боласыз, тосын сый деп қатты қуантты. Шын айтасың ба деп. Иә, шын айтам. Ал Мәжиде болса Қазымға келіп, Қазым, қандай жағдай болмасын, өлім бола ма, басқа бола ма, мен сенің жаныңнан ажырағым келмейді. Қазым, маған үйленші деді. Оны естіген Қазым қатты қуанды. Шын айтасың ба деді. Иә деді. Сөйтті де бір-бірін құшақтады. Ал Берен ханым, шынымен де жүктісің бе деді. Иә, анасы, сенбейсіз бе деп қолына УЗИ қағазын көрсетті. Сол кезде барып Берен ханым сенді. Кетейін деп жатқанда Берен өтірік, Нермин өтірік, ішім ауырып жатыр деді. Сол кезде жеке жай қалып кетті. Жиһангер ойында сыртқа есікке қарап отыр, яғни Шермен ханымды күтіп отыр. Бір кезде Шермен ханым келді, бірақ ол Жиһангерге қарамады да. Қазым үйге айқайлап кірді. Ана деп, сен мұнда неғып жүрсің? Неге келдің деді. Тұр, үйіңе қайтасың деді. Сөйтті де ажырасуға арыз қағазына қол қойдырды. Сен бұл қандай қағаз деді Берен. Ажырасу қағазы деді. Сен сәбилі болатыныңды білесің бе? Ол сен әке боласың, ажырасқан несі деді. Анасыз араласпаңыз деді. Тұр, Нермин, қонақ үйге қайтамыз деді. Берен ханым, Қазым жүрші, екеуміз сөйлесейік деді. Қазым, ана, сіз бұл іске араласпаңыз. Болды, бәрі бітті. Мен ажырасам деді. Сәбиші, сәби не болады деді. Ештеңе де болмайды. Мен әке болып өз міндетімді орындайым деді. Ал Мәжиде Сараға келіп, мен Қазымға тұрмысқа шығатын болдым деді. Мәжиде, сен отпен ойнап отсың. Сен алдағы болашағыңды ойладың ба деді. Қазым, Мәжиде болса Сараға, уайымдамашы енді. Ризашылығыңды білдірші, бәрі де жақсы болады деді. Жиһангер Шермен ханымға келіп, серіктесім болмаған соң отылып жатырмын деді. Шерменде, мен де отылып жатырмын деді. Нермин Қазымға, біздің сәбиіміз болады Қазым, әкелік парызыңды орында деді. Мәжиде біле ме деді. Білмейді, айтушы болма деді. Берен ханым Ахметке келіп, Нерминнің жүкті екенін айтты, бірақ Ахмет ол өтірік айтуы мүмкін деді. Жоқ, оны барып Қазым тексертті деді. Оны Мәжиде біле ме екен деді. Ана, Мәжиде біле ма деді. Білмейді, оған өзіміз айтамыз деді. Мәжиде Қазыммен бірге саяхаттауға киімдерін жинап жатыр. Және де анасы еркелетіп, бір-бірін еркелетіп мәз-мейрам. Сендер мені бірдеңе жасырып жатқан жоқсыңдар ма деп анасы бірдеңеден сезіктенгендей болды. Ана, біз жай ғана саяхаттауға барамыз деп
айтты. Шетелге келіп, Қазым мен Мәжиде үйлену тойларына дайындалып жатыр. Қазым есіктің сыртынан Мәжиденің сұлулығына таңданып отыр. Қандай сұлусың, деді. Қазым, неге кірдің, деді Мәжиде. 1-2 сағатта менің әйелім боласың, деді Қазым Мәжидеге. Екеуі қолтықтасып шығып келе жатты. Бір кезде Мәжиденің бетін жауып, Қазым риза кейіппен келе жатты. Сөйтті де некесін қиып, бетін ашты. Екеуі бір-бірін құттықтап, өте қатты қуанышты. Екеуі некелерін қиып саяхаттауда. Сера Нерминге Мәжиде мен Қазым, яғни Қазым Мәжидеге ұсыныс жасайды, Зафердің болжамы бойынша, деп Сера оны қатты қуанып Нерминге айтып жатыр. Сен не үшін қуанасың? Мен жүкті екенімді Мәжидеге айтам, деді. Қайырлы таң, деп Қазым мен Мәжиде бір-бірін оятты, және де олар елге қайтады. Жиһангер келіп, ана, бұл ненің құрметі? Соншама Мәжиде мен Қазымға осылай дайындалып жатсыңдар ма? Қонақтардың ішінде Мәжидеге Нерминнің жүкті екенін айтатын адам жоқ па, деді. Ешкім жоқ, ешкім ештеңе де айтпайды, деді. Ана, есіңізде болсын, Қазым айтпайынша ешкімге ештеңе айтушы болмаңыздар, деді. Жарайды, деді. Сол кезде Мәжиде мен Қазым келді, бірақ бұл дайындық ненің құрметіне екенін екеуі де түсінбеді. Таңданып тұр. Сол кезде Нермин шығып, шарды жарып жеріп, Қазым, бізде ұл болады екен, деді. Серада не болар екен деп таңданыспен қарады. Ал Мәжиде риза кейіппен оларды құттықтады. Құтты болсын, деді. Сөйтті де, ал енді бізді де құттықтаңыздар. Біз үйлендік, деді. Бәрі, яғни Берген ханым да не болып жатыр дегенде таңданды. Қазым да таңданды. Ясемин де қарап тұр. Ал Берген ханым болса, мен ұлымның үйленгенін неге білмеймін, деді. Сіз кедергі боласыз ба деп айтпадық, деді. Жай қалжың ғой, дей салды Мәжиде. Ал Нерминнің түрі өрт сөндіргенде бұзылып кетті. Бұл не басынғаны? Мен оны айтам ба десем, Қазым менен бұрын айтыпты, деді. Оған бір әйел келіп, жынына тиіп отыр Нерминнің. Сіз кетіңізші, деді. Берген ханым, Нермин, сен олай кел, сонша қуғаның не? Дем жетпей жатыр, ана, деді. Қазым Мәжидеге, кеттік, екеуміз оңаша сөйлесуіміз керек, деді. Жоқ, деді. Сера мен Зафер келіп, олардың некесі туралы құттықтады. Құтты болсын, деді. Рахмет, деп Мәжиде дым білдірмей жүр. Сөйтті де екеуі оңаша келіп, мына жерге біздің жатын кроватымызда келмепті, перде жоқ, деп шығып кетті. Таксиге отыра салып, түрі бұзылды Мәжиденің. Ал Нермин болса қатты ашу келіп отыр. Сенің ғана ашуың келіп жатқан жоқ, біздің де ашуымыз келіп отыр, деп Берген Нерминге ұрсып берді. Ясемин болса, Мәжиде өзіне сенімді, деді. Перде таңдауға келді Мәжиде. Сол кезде пердедегі кісі, сіз жаңадан үйлендіңіз бе, деді. Ал Қазымның жастарын ауруханасын полиция қызметкерлері біліп қойды. Яғни оны Зафер айтып қойды деп ойлаймын. Зафер, бұны ешкім де білмеу керек, деді. Фильмнің жалғасы бар.